шымкент тұрғыны паулина бреннер әр ұлттың киімін киген қуыршақ жинаумен айналысады коллекциясында 200-ден астам ойыншық бар 20 жылдан бері ерекше кәсіпті ермегіне айналдырған зейнеткермен аймақтағы әріптесім тілдесіп қайтты начало моей коллекции было вот с этих двух маленьких куколок паулина брейнердің қоршақ жинауға деген қызығушылығы нидерландыға сапарынан басталды сол көзді сатып алынған қос қуыршақтың қатары толығып тұтас коллекция ғайнал. пәтерінде әлем халықтарының дәстүрі мен мәдениетін насихаттайтын 200-ден астам ойыншық бар айтуынша кәде көңілге қуаныш сыйлайды смотрите некоторые из них улыбаются қараңызшы қоршақтардың жүзінде түрлі эмоция байқалады бірі күлімсіреп енді бірі жабырқау сияқты олардың энергетикасы мені мейірімге бөлейді қуыршақтарды қызықтауға келген балалардың шат шадыман болған көңіл күйін көріп өзімді жақсылық жасағандай сезінемін сондықтан олар өмірімнің бір бөлшегіне айналды өмірін қолдан балы өнермен байланыстырған зейнеткер қазір 85 жаста коллекциясындағы қуыршақтың көбі пластмасса мен фарфордан жасалынған өткен ғасырдан жеткен қуыршақтардың киімін жуып тазалап күтіп ұстайды у дружба народов халықтар достығы бір шаңырақ астында дерсіз бәрін ерекше жақсы көремін мынау қазақ халқының мәдениетінен сыр шертетін қуыршақта сондай сүйкімді ұлттық нақыштағы киімі сапалы тігіліп ерекше өрнік өрнектелген педагог паулина бренер зейнет жасында болса да әлі күнге дейін шәкірттерімен тығыз байланыста әлемнің әр түкпірінде жұмыс істеп жүрген олар ұстазына кәдесый жіберіп коллекциясын толықтырып отырады кукол, таких Монда мұнда костюм кейінген құршақтардың саны өте көп бұл үлкен еңбекпен асқан ұждақаттылықтың арқасында жиналғанын жақсы білеміз топтамаға таңдан басқа болмайды сол үшін паулина михайловнаға алғысымызды білдіреміз коллекционер үшін бұл қуыршақтар өте бағалы сондықтан оларды сыйға тартқаннан көрі, көрмеге қойып көпке таныстырғанды жақсы көреді Нұрсултан мұхамеджан нұрмахан бекмұратов самат нағашбекұлы 24 кейзет, шымкент